әдетте тоғыз перне, жеті перне домбыт аз шанағындағы пернесі аз осындай домбыра ұстата қойсаңыз осыны шерте береді. Қазір ол домбырашылар ойбай пернесі аз екен, немесе домбыра шықпайды екен, домбыра талғайды. Енді бүгінгісі домбыра талғамайды. Қандай шықпайтын домбыра болса да бұны әшейін жүргізіп жол кетеді. Бүгінгісі өзіне біткен бір ерекшелігі. Ал енді жаңа мен айтып отырмын, Қазақстанда жоқ деген бір тәсілдері бұл кісінің мына домбырада мынандай бір жаңғырық дыбыстарды қосып кеткен. Менің атам Дәулет Халықұлы. Бұл кісінің бір ерекшелігі. Енді жаңа халықтың музыкаларын орындаған кезде бұл кісі дәл сол домбыраның дыбысын бүтін өзгертіп сол ұлттың пырағындағы музыка дыбыстарына бірақ оқшап шығып кетеді. Мысалы доптардың дыбысы шығып кетеді ғой енді домбырадан өзгеріп. Енді осындай кісі ойғырша музыканы орындаған кезде осындай ерекшеліктер қалыптастырған. Енді бұл кісінің мына қолындағы ерекшеліктер мен алдында отырып қарап отырмын талай енді бұл кісінің домбыра шерткен кезде сонда бұл кісінің мына сұқ саусақтары оның мен бұл кісінің қолы ерекше мына салалы одан кейін біртүрлі жаратылған қасиетті адам еді. Мына кісінің қолы мынандай біртүрлі ет көп жоқ қолында ерекше біртүрлі өте салалы одан кейін мына қол бас бармаған қайқайғанда бұл кісіне әшейін бұлай осындай келіп тұр әр жерде таңырқап отырмын. Енді бұл кісі мына жаңағы ұйғырша музыкаларын енді ойнаған бір дыбыстарын келтіріп берейін енді біз. Шапшаңдығы оның мына қолдарының аккорд жүруі осында ерекше бір сотты жаратылған енді қасиетті адам десек болады.